бүкіл әлемге ұлтшандылықтың үлгісі ретінде танылған өз ұлтының болашағы үшін күресіп өмірінің 30 жылын түрмеде өткізген оңтүстік африка Республикасын тұңғыш президенті нельсон Мандела 95 жасқа келгенде дүниеден озды қара нәсілді тұңғыш президент нобель сыйлығының лауреаты туған халқына есепсіз ембек сіңірген тұлғаның қазасына байланысты оңтүстік африка республикасының бүкіл әлем елдерінің жетекшілері көңіл айтып жатыр қара нәсілділерде азаматтық құқық жоқ және олар ақтардан бөлек тұру керек деп қараны кемсіткен апортеидпен күресте бүкіл өмірін сарп еткен мандела 30 жылға жуық уақытын түрмеде өткізді бұл мемлекетте еуропалықтар нәсілге бөлу саясатын ресми түрде 1948-ден 1994 жылдар аралығында жүргізді 1990 жылы босандыққа шыққан күрескер мақсатына жетпей қойған жоқ мың әділ сайлауда жеңіске жетіп республиканы мың жылға дейін басқарды